Қазақстан кәсіпкерлері 2015 жылдың бірінші жарты жылдығында жоспарлы тексерістен босатылады. Бұл жөнде бүгін тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитетінің төрағасы Алекпар Мәтішев мәлімдеді. Арнайы бұйрық бойынша тексерістен кәсіпкерлік субъектілерді босату көзделген. Ал тұтынушылар субъектілеріне жатпайтын объектілерді тексеру жоспарлы түрде жүргізілетін болады. Негізінен бұл мемлекеттік білім беру және денсаулық сақтау саласындағы мемлекеттік объектілер. Проверки будут проводиться по жоспарлы тексерістерден басқа өтініштер немесе арыздар бойынша инфекциялық аурулар бойынша эпидемиологиялық ахуалдың асқынуы кезінде және бұрын берілген ұйғарымдарды тексеру бойынша жоспардан тыс тексерулер жүргізілетін болады.